Сәлем достар, сіздерге өте пайдалы видео көрсеткім келіп отыр. Сондықтан лайк басып, сақтап алып, достардың, таныстардың, туыстардың чатына да тастап қойсаңыз, талай сауапқа кенелейін деп тұрсыздар. Бүгін мен сіз біле бермейтін, білсеңіз де онша-монша мән бермей жүрген денсаулыққа супер пайдалы әрі бүкіл үйде бар теп-тегін сусынмен таныстырам. Ол ыстық су, кәдімгі қара су. Әсіресе таңертең аш қарынға және әр тамақтанар алдында 30-40 минут бұрын ыстық су ішуді әдетке айландырсаңыз, ағзаңыз сізге өмір бақи риза боп өтеді. Себебі ыстық су ішудің пайдасы 1000-миллион. Ыстық су өтті сұйылтады, өт қабын тарылудан, бітелуден, қисаюдан қорғайды. Асқазан ішек жолдарының қызметін жақсартады. Асқазан қышқылдығын нормада ұстайды. Ішекті, асқазанды түрлі қалдықтардан тазалайды. Ауыз қуысынан бастап, іштегі түннен қалған микробтарды түгел өлтіреді. Зат алмасу процесін реттейді. Қанды тазартады, запорды жояды. Айта берсе Құдай, қара суының, соның ішінде ыстық судың пайдасы қыруар. Бірақ осы краннан сарылдап ағып тұрған судың өзін дұрыс ішпей, талай дертке душар боп жүргендер қанша. Олай болса, қарапайым болса да пайдасы қыруар ыстық су ішу дағдысын күн тәртібіңізге кіргізуге кеңес берем. Ыстық суды қалай ішу керек? Алдымен фильтрден өткен таза суды ысытамыз. Есіңізде болсын, қайнатпаймыз, жай ғана ысытамыз. Судың температурасы ауыз, таңдай күймейтіндей болу керек. Шамамен 40-50 градус. Қатты ыстық су қауіпті, өйткені өйнешті нерв рецепторлары жоқ. Сондықтан күйіп қалса да сіз сезбей де қалуыңыз мүмкін. Ыстық суды қылқылдатып жұта салмай, жаймен ғана ұрттап отырып, ішіп тауысқан дұрыс. Аш қарынға 1-2 стакан. Суыңызға аздаған лимон сығындысын қоссаңыз, суыңыз одан да пайдалы бола түседі. Егер лимонға қарсы көрсетілім болмаса әрине. Бір ғана ыстық судың пайдасын білдіңіз. Алдағы уақытта сіздерге талай ақпараттармен бөлісемін.